Сәлем, достар! Настолько арнасына қош келдіңіздер. Бүгінгі видео бізде актриса қыздың екінші бөлімі болатын болады. Арнама тіркеліп, лайктарыңызды басып, басып, колокольчик басып кетуді ұмытпаңыздар. Достар, біз сериалымызды бастаймыз. Және, достар, мені 86,2% адам мені видеоларымды тіркелмей қарайды екен. Сондықтан тіркелулеріңізді сұраймын. Және де подписаться кнопкасын басып, сырға айналдырып қойыңыздар. Және де тіркеліп және комментарий жазуды ұмытпаймыз, және де достарыңызға да бөлісуді ұмытпаймыз. Достар, мен ютуб студиядан қараған болатын, көбісі менің видеоларымды тіркелмей қарайды екен. Кәдімгідей қобалжып тұрмын, қалай болады екен. Сәлеметсіз бе, ханым! Сіз мұнда не істеп жүрсіз? А, мен кастингке келгенмін ғой. А, жақсы, көтеріле беріңіз үстіге қарай. Жарайды, онда мен кеттім. Келдім. Сәлеметсіз бе! Сәлеметсіз бе! Жарайды, мен кеттім. Аха, так, вау, мына жер қандай әдемі жер! Осы жерде съемка болып жатыр екен ғой. Сәлеметсіз бе! Сәлеметсіз бе! Қалайсыз? Сіз ба Амела Асхатқызы деген? Иә, менмін. Сізді көргеніме өте қатты қуаныштымын. Мен де ғой. Мә, қандай әдемісіз! Көргеніме өте қатты қуанып тұрмын ше. Мен де. Сіз сондай сұлу екенсіз. Рахмет көп көп. Барым осы енді. Аха, түріңізден де көріп, байқап тұрмын. Жақсы, съемка қашан болады? Негізі, «Құдаша қыз» деген киноға съемка негізі бір айдан кейін болады. Не, ой, достар, кешірім сұраймын. Иә, мәссаған, мен бір айдан кейін бірақ келуім керекпін бе? Иә, қазір біз басқа киноға съемка болып жатыр. А, жарайды, сау болыңыз, сау болыңыз. О, бүгін жаман қатты шаршадым. Мә, так, киімдерімді, так, осы киімді киіп алайын, басқа киетін киімім де жоқ менің. Че-то бір мен актрисалықты тоқтатамын ау, өйткені маған бірден ұнаған жоқ. Актриса мамандық деген өте қиын екен. Неге түстім бар ғой, қиын екен. Және де маған мүлде ұнаған жоқ. Және де бір айдан кейін келесің дегені қалай кетті? Шақырамыз деді ғой. Сонда мен текке барды ба? Блин, неге үйтті, неге үйтті? Мен олай болады деп вообще ойламаған едім. Енді не істеймін мен? Ал ата-анам болса, маған зор сенім зор сенім ақтауым керек еді. Ал ата-анам болса, ата-анама еще уәде бердім мен: осы салада мен бай боламын, атақты боламын, сіздер мені кинодан көресіздер, телевизорден көресіздер деп. Неге олай болды? Неге олай істеді? Болды, Анеля, сен сонда да бай боласың, атақты боласың. Болды, тек қана шыда, барлығы сенің қолыңнан келеді. Мүмкін, мен басқа мамандықта жұмыс істеймін, бәрібір де жылап отырғанмен бәрібір де еш нәрсе өзгермейді. Жарайды, бүгін өте қатты онсыз да шаршадым, сондықтан мен демаламын. Болды, телефонымды алайын, енді киімімді ауыстырып ұйықтайын. Ертең жаңа жұмыс іздеймін десе, осы квартираның ақшасын төлеу керек. Уже келесі апта уже осы квартираның ақшасын төлеймін. Жарайды, жаттым, ұйқым келіп